АқШ-тың Лейк-Плэсид қаласында өтіп жатқан 2023 жылғы универсиадада Қазақстан құрамасы тағы бір алтын медальға ие болды. Солтүстік Қазақстан облысының биатлоншысы Бекентай Тұрлыбеков Қазақстан құрамасына үшінші алтын медаль жеңіп алды. Биатлоншы Бекентай Тұрлыбеков жарыс барысында бірде бір рет мүлт кетпей жоғары нәтижеге қол жеткізді. Айта кетейік, 10 шақырымдық спринт жарысындағы екінші орын АқШ спортшысы Борн Уэсвервельдке бұйырса, қоланы да сол қазақстандық биатлоншы Александр Мухин еленді. Осылайша Қазақстан құрамасы командалық есепте 3 алтын және 1 қола медальмен 3-ші орынға тұрақтады.